Президент сондай-ақ Shell концернінің бас атқарушы директоры Питер Возерді қабылдады. Shell компаниясы түрлі энергетикалық және мұнай химиялық кәсіпорындардың басын қосатын халықаралық концерн, әрі Қазақстанның ірі инвесторы. Екеуара әңгімеде энергетикалық саладағы ынтымақ келешегі талқыланды. Концерн бірқатар мұнай-газ кен орындарына, соның ішінде Қашаған тәрізді ірі кеніште зерттеу жүргізіп жатыр. Президент пен компания өкілі кеніштерді одан әрі барлау және компанияның біздің елдегі жұмысының келешегі төңірегінде сөз қозғады.